Маңғыстау облысында үйлерін су басқан тұрғындарға бір реттік қаржылай көмек беріледі, бірақ қаржы комиссиясының шешімімен шығын көлеміне қарай бөлінбек. Айта кетейік, толасы жауған нөсер жауыннан әсіресе Жаңаөзен қаласы мен Мұнайлы ауданының тұрғындары зардап шекті. Барлығы 43 үйді су басты. Өкінішке қарай Батыр ауылында бір үйдің екі баласы құдыққа жиналған жаңбыр суына түсіп қайтыс болды. Ал Бенеу ауданында автобус доладан балшыққа батып жолда қалған. Құтқарушылар 23 тұрғынның жартысын ауылға сол күні, қалғанын келесі күні бірақ жеткізді. Су сору жұмыстары әлі де жалғасуда. Қазіргі таңда тек бізде Атамекен ауылдық округі ғана қалды. Су кірген үйлердің бәріне қарау жұмыстары жүргізілуде және осыған байланысты комиссиямен акт жасақталынады. Осы актының бәрі жасақталып болғаннан кейін аудан көлемінде шешім қабылданады.